Елімізде балалардың денсаулығына ерекше көңіл бөлінеді. Мектеп жасындағы бүлдіршіндер, жас өспірімдер және студенттердің физикалық дамуы жетілдіру үшін республикалық челлендж ұйымдастырылған. Шараның нөмірі 36-шы мектепте қалай өткенін тілшіміз көріп қайтты. Спорттық челленджге Қазақстан бойынша барлық оқушылар мен колледж студенттері қатысады. Шараның мақсаты салауатты өмір салтын насихаттау және балалардың оқу барысындағы белсенділігін арттыру. Сағат 12-де Астана уақытымен Қазақстан Республикасының барлық мектептерінде, колледждерінде бірыңғай физкульт дене шынықтыру челленджі өткізіледі. Бұл челленджің басты мақсаты осындай бірінші жұмада басталып оқу басталған кезде балаларды осындай жаттығуға үйретіп, әрі қарай оқу болған кезде бұл жаттығуларды оқу процесі кезінде 3-4 сабақтан кейін нелерде сабақ кезінде үзілістерде жасап, балаларды бір бой сергітіп, әрі қарай оқу процесін жалғастыру үшін жасалып жүрген нәрсе. Балалардың қозғалыс белсенділігі өсіп келе жатқан ағзаға өте маңызды. Сол себепті мектеп директоры дене шынықтыру минуттарын жиі ұйымдастыру қажет екенін атап өтті. Существует очень много педагогических принципов, которые как раз направлены на сохранение. Оқушылардың денсаулығын сақтауға бағытталған көптеген педагогикалық қағидалар бар. Оқу барысында балалар психикалық және эмоциалдық күйзелістерге ұшырауы мүмкін. Ол бұлшықет массасының шаршауына әкеледі. Жалпы тәжірибе көрсеткендей, оқу кезіндегі өнімділікті тез қалпына келтірудің ең тиімді әдісі дене шынықтыру минуттарын өткізу. Спорттық челленджде оқушылар 4-5 минуттық жаттығулар кешенін орындады. Айта кетейік, жас айырмашылығына байланысты оқушыларға арнайы жаттығулар дайындалған. Оларды орында оқу жылы барысында дәстүрге айналмақ. Мектебімізде салауатты өмір салты бірінші орында. Әр сабақта дене шынықтырумен айналысамыз. Белсенді қимылды ойындар ойнаймыз. Дене шынықтыру мұғалімдері спорттық шаралар өткізеді. Біз салауатты өмір салтын сақтаймыз. Бұл оқу жылы барысында өткізілетін 9 міндетті шаралардың алғашқысы. Әрі қарай ай сайын түрлі шығармашылық, спорттық шаралар өткізіледі. Жұлдыз Қабылденова, Айбек Хазис, Ертіс Ақпарат.